Рахмет, әріптес. Қадірлі көрермен, сіздер жаңа ашық жобасының жүзеге асыру туралы брифингті көрдіңіздер. Біз хабарымызды жалғастырамыз. Бүгін атышулы Астана ЛРТ ісі бойынша сот отырысындағы жарыс сөздер аяқталды. Сот айыпталушыларға соңғы сөзін айтуға мүмкіндік берді. Түске дейінгі онлайн отырыста Нұрсұлтан қалалық мәслихатының бұрынғы хатшысы Жанат Нұрпейісов, жолаушылар көлігі және автомобиль жолдары басқармасының бұрынғы бастығы Рашид Аманжолов, Астана Innovations акционерлік қоғамы экс-басқарма төрағасы Талғат Әшім, Нұртрейд серіктестігінің бұрынғы директоры Улукбек Ачилов және мердігер компанияның басшысы Тимур Қасабаев сөз алды. Ешқайсысы тағылған айыптар бойынша кінәсін мойындамады. Естеріңізге салсақ, қазір сот алдында 7 адам жауап беріп жатыр. Оларға жеңіл релісті көлік желісін жобалау кезінде 5,8 миллиард теңгені жымқыруға септесті, немесе сеніп тапсырылған қаржына бейберекет жұмсады деген айып тағылып отыр. Бұған дейін прокурор кей айыпталушыны 7, ал өзгелерін 11 жылға дейін бас бостандығынан айыруды сұраған еді. Қасым Жомарт Тоқаев солтүстік Қазақстан облысының Айыртау ауданына қоныс аударған азаматтарға салынған үйлердің сапасын тексеруді тапсырды. Бұл туралы президенттің баспасөз хатшысы Берік Уәли өзінің Фейсбуктегі парақшасында жазды. Мемлекет басшысы бұл міндетті президент әкімшілігіне жүктеді. Бұған Казахстанская правда газетінде 24 мамыр күні жарияланған «Заложники равнодушия» атты мақала түрткі болған. Оңтүстік өңірлерден солтүстік аймақтарға көшкен қазақстандықтардың проблемаларын Хабар 24 арнасының редакциясы да бірнеше мәрте көтергенін айтып кету керек. Таяуда Рейдер қаласында болған өрт салдарын жою үшін үкіметтен 1,5 миллиард теңгеден астам қаражат бөлінді. Зардап шеккен отбасыларға берілетін жаңа үйлердің құрылысы басталып та кетті. Бұл жұмыстар тамыз айында аяқталады. Бұл туралы Шығыс Қазақстан облысына барған премьер-министр Асқар Мамин мәлімдеді. Өрттен зардап шеккен 30 отбасы бар, оларға үкімет резерві есебінен жаңа үйлер салынып жатыр. Әр үйдің ауданы 80 шаршы метр, ал үй маңындағы жеке учаске көлемі 10 сотық. Президент Қасым Жомарт Тоқаев үкіметпен аймақ жетекшілігіне жаңа үйлерді салу жөнінде тапсырма берді. Құрылыс қарқынды жүріп жатыр. 15 тамызға дейін бәрін аяқтаймыз деп жоспарлап отырмыз. Дегенмен шілде айында жаңа үйге кіріп қалуларыңыз да мүмкін. У нас ничего не осталось. Мы выскакивали, кто в чем есть. Төтенше жағдай кезінде үйімізді, дүние мүлкімізбен бәрін тастап кеттік. Бойымызды үрей биледі. Келешегіміз не болмақ деген сұрақ тұрды. Бізді қолдап, қорғап жатқандарыңызға алғысымыз шексіз. Жан-жақты көмек көрсетіліп жатыр. Соңғы селфи. Петропавлда оқытушы мен студент суда суретке түсеміз деп ажал құшты. Қайғылы жағдай кеше қала шетіндегі демалыс орнында болған. Мағжан Жұмабаев атындағы жоғары колледжінің бір топ балалары табиғат аясына шығып, Есіл өзенінің жағасына барған, сол жерде бәрі бірге суретке түсіп, 27 жастағы мұғалім мен 20 жастағы бойжеткен қыз қатты ағысқа батып кеткен. Олардың денелері 7 метр тереңдіктен табылды. Қазір осыған байланысты оқу орнында қызметтік тексеріс басталды. Біз колледж әкімшілігі жексенбі күнгі қыздардың демалысқа шығу туралы хабардар болған жоқпыз. Суға түсуге барған, сол кезде аяқтар тайып кеткен еді қыздың. Ағым қатты болған, Есілдің ағымы қатты болған, құтқаруға да үлгере алмай қалған. Біріншіден ағыс қатты, судың асты жар. Олар бірінші рет терең емес жерде суретке түскен екі қыз әрі қарай барамыз дегенде құлап кеткен. Хабарымызды жалғастырайық. Түркістан облысында жекенің меншігіне жалға берілген учаскелерді қайта тексеру жүргізіліп жатыр. Мәселен, Қазығұрт ауданының өзінде 10 мың гектарға жуық жердің мақсатты игерілмеген анықталған. Қазір оның 3,5 мың гектары мемлекет меншігіне қайтарылып, жайылымдық жерлер тұрғындарға берілді. Себебі соңғы уақытта мал басының өсуіне байланысты жайылым тапшылығы өзекті мәселеге айналды. Өңірдегі әріптесім Нұрсұлтан Мұхамеджан тыңдайық. Кәрімжан Ағатаев ауылдағы мал басы көп үйгенімен тынысымыз тарылып барады дейді. Себебі өріске жолдың жиегіне ғана айдауға болады. Қалған қара жердің өз егелер бар көрінеді. Учаскелеріне малдың түскенін көрсе, айыппұл төлететін тыйым салушылар көп үйген. Жайылым жоқ. Тар да тар. Жоқ емес қой тар. Айланан бәрі егін. Амалда базынан кешкен қолаймызда жүреміз сол. Мал тойып қайта ма? Қаяқтан тояды.
Қарабау ауылының тұрғындары жайылым мен шабындықтың азайып, шаруалардың бірқатар қиындыққа тап болғанын айтан. Олар жергілікті билік өкілдері төрттілікті көбейту бар жерде. Оны күтіп баптау да қатар жүретінін ұмытты деп қынжылады. Мал жәтін жер жоқ, шабынды жеріне төбеден арақтың бәр шабындық жерде ауылды жән ақ бастау деген. Төбеден асамаймыз, осы жерлерде жүреміз. Төбе тықтықыр болып кеткен, осы жерде амалдап жүреміз. Басқа жер жоқ, жәйілім жер жоқ. Қазығұрт ауданында 300 мыңнан астам уақ мал, 8 мыңға жуық ірі қара мен 300 мыңға жуық жылқы бар. Аудан әкімінің орынбасары жайылым тапшылығын мал басының көбейгенімен байланыстырады. Сәйкесінше, соңғы жылы тұрғындардан түскен шағымдар көбейген. Жер телімдерін тексеріп, жайылымға келген қиындықты жою үшін арнайы комиссия құрылды. Нәтижесі де жаман емес. Бұған біз аудан прокуратурасымен бірлесе, ветеринарлық қызмет мекемесінде жұмылдырып жатырмыз. Неге десеңіз, олар бізге сол мал басының сырғасы мен санын беріп, бізге негізгі бірден бір жерді қайтаруымыздың мал басына қарай жер иелерімен түсіндіру жұмыстарын жүргізіп жатырмыз. Ал жыл соңына шейін тағы да 3,5 мың гектар меже қойғанбыз. Біз оған тоқтап қалмаймыз. Прокуратура қызметкерлері 10 мың гектарға жуық жер жыл соңына дейін қайтарылады деп отыр. Әзірге кәсіпкерлер даудамайсыз ерікті түрде жер телімдерін өткізіп жатыр. Әйтпегенде жерді жалға алып игермегендердің мәселесі сотта қаралады. Жылдың аяғына дейін жоспарлануда 7 мыңнан астам гектар жерін қайтарылды. Оның ішінде ауыл арасы қатысты жайылымдар, ортақ жайылымға солар аса назар аударылды қазіргі кезде. Соның бәрін қазір бірлесіп жұмыс атқарып жатырмыз. Соның қазір енді оңды нәтижесі болады деп есептейміз. Ауыл тұрғындары бұл бастама аяқсыз қалмай, жайылымдық жер мәселесіне нүкте қойылады деп сенеді. Өйткені төрт түлікті қорада ұстап, шығын көлемі артып барады дейді амалы таусылған жұрт. Нұрсұлтан Мұхамеджан, Нұрмахан Бекмұратов, Хабар 24, Түркістан облысынан. Елде карантиндік шектеулер жеңілдетілді. Бас мемлекеттік санитарлық дәрігер жаңа қаулыға қол қойып, сауда ойын-сауық орталықтарында орналасқан фудкорттардың ашылуына рұқсат берді. Бірақ келушілер ашық қосымшасы арқылы денсаулығына қатысты мәліметті растауы тиіс. Бұл жүйені кәсіпкерліктің барлық түрі енгізу шарт. Тек фудкорттар емес, кинотеатр, фитнес орталық, монша, компьютерлік клуб, театр және туристік нысандарға ереже ортақ. Сондай ақ Нұрсұлтан, Алматы, Шымкент, Түркістанның әуежайлары 31 мамырдан, ал Ақтау мен Қостанай қаласының әуежайлары 7 маусымнан бастап қолданады. Қазақстанда өткен тәулікте 1832 адамда коронавирус індеті ПТР арқылы анықталды. Вирусты жұқтырғандар саны бойынша Алматы қаласы көш бастап тұр. Мұнда 398 адамның тесті оң нәтиже көрсетті. Қарағанды облысында 355 адам вирустық инфекция жұқтырған, ал Елордада тағы 179 адамның коронавируспен ауыратыны анықталды. Жалпы ел бойынша ауырғандардың саны 375 014. Ал эпидемиологиялық ахуалдың тұрақталуына байланысты Алматы мен Маңғыстау облысы жасыл аймаққа өтті. Әзірге қызыл аймақта Нұрсұлтан, Алматы қалалары мен Ақмола, Атырау, Батыс Қазақстан, Қарағанды облыстары орналасқан. Ал Шымкент қаласы, Ақтөбе, Қостанай, Қызылорда, Павлодар және солтүстік Қазақстан өңірлері сары аймақта. Сондай ақ қалған аймақтар атап айтқанда Алматы, Шығыс Қазақстан, Жамбыл, Маңғыстау және Түркістан облыстары жасыл аймақта тұр. Вакциналау науқанына қатысты соңғы дерекпен бөлсек, Қазақстанда 923431 адам коронавирусқа қарсы вакцинаның қос компонентін алды, ал алғашқы дозасы 1,991,000-нан аса адамға егілді. Семейде жазасын өтеушілер коронавирус инфекциясына қарсы екпе алды. Ұжымдық иммунитетті қалыптастыру үшін 20-дан астам адамға вакцина салынды. Пробация қызметі мамандарының хабарлауынша, сондай ақ шаһарда 170 адам есепте тұр. Олар тонау, қарақшылық, алаяқтық сынды түрлі қылмыс жасағандар. Айта кету қажет, еріктілерге Спутник V және Хаятфак вакцинасы қойылды. На добровольной основе. Сотталғандардың барлығымен алдын ала әңгіме жүргіздік. Олар екпені ерікті түрде қойдырып жатыр. Жалпы қауіпті инфекцияға қарсы вакцинаны алдағы уақытта пробация қызметінің барлық құрамы алады.
запрет занимаем. АКШ президенті Джо Байден 4-ші шілдедегі тәуелсіздік күніне дейін халықтың 70%-ын вакциналауды көздеп отыр. Ақ үйдегі алғашқы күнінен бастап вакциналауды қолға алып, батыл қадамдарға баратынында бірнеше рет айтқан еді. Алайда берілген уәдесіне қарамастан COVID екпесін алушылардың саны соңғы уақытта азайып барады. Толығырақ АКШ-тағы тілшіміз Талғат Алманов тарқатады. АКШ-тағы ересек америкалықтардың жартысына жуығы, яғни 128 миллион адам вакцина алған. 12-15 жас аралығындағы жастарды коронавирусқа қарсы екпенің алғашқы компонентін алуды бастап кетті. Індетті жұқтырғандардың саны тәулігіне 30 мыңға дейін төмендеген. Осылайша, елдегі жалпы эпидемиологиялық жағдай жақсарып келеді. Біздің ауруханамызға бірнеше күннен бері COVID-пен ауырған бірде-бір науқас келген жоқ. Бұл былтырғы жылдың наурыз айынан бері болмаған жағдай. Алайда қатерлі індеттің таралуы бәсеңдегенімен босаңсуға әлі ерте дейді мамандар. Өйткені вакцина алушылардың саны күннен күнге төмендеп барады. Елдің ауруларды бақылау және алдын алу орталығының мәліметі бойынша, екпе егу қарқыны өткен аймен салыстырғанда шамамен 50%-ке түскен. Егер сәуір айында бір тәулікте 3,5 миллион вакцина салса, бүгінде бұл көрсеткіш 2 миллионға да жетпей тұр. Вакцина алудағы белсенділіктің төмендігі ең алдымен халықтың арасындағы сенімсіздіктен туындап отыр. Сол себепті АКШ-тың түпкір-түпкірінде елді мекендерге барып, түсіндірме жұмыстарын жүргізу керек. Халыққа вакцинаның тиімді екенін түсіндіру керек. Вакцина алушылардың белсенділігі Миссисипи, Алабама, Луизиана және Айдахо сияқты штаттарда төмендеген. Ал Вайоминг штатында жағдай тіпті нашар. Халықтың 30% вакцина салдырған. Коронавирусқа қарсы препарат алуға құлықсыз болып отырған жастарды ынталандыру үшін кейбір штаттар ақшалай бонустар мен жеңілдіктерді қарастырып жатыр. Вакцинаны ертеме кешпе салатыным анық, бірақ ақшалай сияқы мені екпе егуге ынталандырғаны ақиқат. Қатерлі індеттің өршуіне алдағы жаз айларда тікелей әсер етуі мүмкін. Күннің ысыған кезде вакциналау науқаны бәсеңдесе, тағы бір локдауның жариялануы әбден мүмкін дейді мамандар. Өткен жылға көз жүгіртсек, маусым және шілде айларында COVID-пен ауырғандардың саны күрт өскендігін байқауға болады. Неге десеңіздер, ол ауа райының суына байланысты. Күннен тығылу үшін адамдар мейрамханалар мен сауда орталықтары сияқты жабық ғимараттардың ішіне ағылады. Ал онда қауіпті індетті жұқтыру қаупі жоғары. Қазірдің өзінде Делавер, Нью-Йорк, Калифорния және Мичиган сияқты штаттар толықтай ашылып жатыр. Денсаулық сақтау мамандарының айтуынша, вакцина алмағандардың саны жаздың соңына дейін азаймайтын болса, бұл өңірлерде COVID індетінің өршу қаупі бар. Талғат Алманов, Ренат Садыров, Хабар 24, Нью-Йорктен. Израильде маусымның бірінен коронавирусқа қарсы шектеулер алып тасталады. Осы күннен бастап адамдарға вакцина салдырғаны жайлы жасыл паспорттың қажеті жоқ. Жабық ғимарат пен көшелерде топтасып жиналуына шектеу жойылады. Бірақ жабық орындарда бетперде тағу тәртібі кем дегенде 2 аптаға сақталып, шетелге саяхаттауға тыйымдар әлі күшінде қала бермек. Айта кетейік, Израильде коронавирусқа қарсы 5 миллионнан астам тұрғын егілген. Ал Австрия тұрғындарына соңғы жарты жылда алғаш рет шипажайға баруға рұқсат етілді. Сондай-ақ қонақ үйлер, мейрамханалар, дәмханалар мен спа-салондар жаппай ашылып жатыр. Бірақ сақтық шаралары толық алынған жоқ. Ішке вакциналау туралы анықтамасы коронавирус тестінің теріс нәтижесі немесе антиденелердің бар екендігіне айға құжаты бар адамдарға ғана кіргізілуде. Бәріміз өте қиын кезеңде бастан кешірдік деп ойлаймын, бірақ қазір мекемелер ашыла бастады. Бұл қалыпты өмірге оралуымыздың маңызды қадамы. Қуанышымда шек жоқ. Індеттен бір жола құтыламыз деп сенемін. Чехияда бүгін шектеулерді алудың 2-ші кезеңі басталды. Қонақ үйлер мен жатақханалар ашылып жатыр. Қонақ үйде бір аптадан тұрақтауға әзірге болмайды. Сондай-ақ театрлар мен кинотеатрлар қойылымдарын көру үшін ғимарат ішінде 500 ашық далада 1000 адамға дейін жиналуға болады. Індет өршіп тұрғанда тауарларды интернет арқылы саттық. Бірақ адамдар өз аяғымен келіп, затты ұстап көретін шынайы дүкеннен артығы жоқ.
АҚШ Минскіде болған оқиғаға қатысты халықаралық тергеуді талап етіп отыр. Бұл туралы осы елдің бас хатшысы Энтони Блинкен хабарлады. Беларусьтің өзінде оқиғаны тергеумен айналысатын арнайы комиссия құрылды. Естеріңізде болса, Афинадан Вильнюске ұшып бара жатқан Ryanair компаниясының ұшағы Минскіге қонды. Президент Лукашенконың бұйрығымен қос қанатты көліктің артынан зымырандар мен мұздай қаруланған МиГ-29 жойғыш ұшақтары ілескен. Жергілікті биліктің айтуынша, бортта жарылғыш зат болу мүмкін еді, алайда кейін бұл ақпарат расталмады. Әуе кемесінің ел астанасына қонуының енді бір себебі рейстегі жолаушылардың бірі. Литваның бас қаласына көпке танымал Нехта Телеграм арнасының бұрынғы бас редакторы Александр Лукашенконың режиміне ашық қарсы шыққан Роман Протасевич ұшып бара жатқан. Беларусьтің арнайы қызметі оны рейстен қызмен бірге түсіріп алған. Қазір бұл азаматтар қайда екені белгісіз. Соңғы уақытта қоғам белсенді мәжбүрлі түрде иммиграцияда болып Беларусьте оған қарсы бірнеше қылмыстық іс қозғалғанын айта кету керек. Журналист жаппай тәртіпсіздікті ұйымдастырды деп және лаңкестік әрекеттерге қатысы бар деп айыпталды. По сведениям, которые располагает Народное антикризисное управление, дағдарысқа қарсы халықтық басқарманың қолында бар мәліметіне сенсек, Минск 2 әуежайының диспетчерлері жолаушылар ұшағын атып түсіреміз деп сес көрсеткен. Осы мақсатта Беларусь қарулы күштерінің МиГ-29 ұшағы көкке көтерілді. После того, как командир данного гражданского судна. Жолаушылар ұшағының командирі әуе кемесін Минск-2 әуежайының қосалқы алаңына қондыру туралы шешім қабылдағаннан кейін ұшақты қорғау үшін Барановичи әуежайынан МиГ-29 жойғыш ұшақтары көкке көтерілді. Әскери ұшақтардың экипажы оны қадағалап, қажет болғанда Минск-2 әуежайына қону үшін көмектесу туралы бұйрық алған. Ондаған мемлекет пен халықаралық ұйымдар Лукашенконың әрекетін қатаң сынға алды. Протасевич ұсталғаннан кейін Европа елдері мен АҚШ Беларусь үстімен ұшуға тыйым салуға шақырды. Ал НАТО мен Еуропадағы қауіпсіздік және ынтымақтастық ұйымы ұшақ күштеп қондырылғанын, ал Беларусь президентінің қылығы ақылға қонымсыз және мұндайға жол берілмеу керек екенін айтады. Франция сыртқы істер министрлігінің өкілдері оқиғаны мемлекеттік қарақшылыққа теңеді. Енді бұл оқиғаға қатысты бүгін Бельгияда Еуропалық кеңестің отырысы өтеді. Ал АҚШ Сенатының халықаралық істер жөніндегі комитеті Минскідегі оқиғадан кейін Беларусь аумағынан ұшуға тыйым салуға шақырды. Бұл бастаманы Ұлыбритания, Германия, Латвия, Польша, Чехия және өзге де Еуроодақ елдерінің депутаттары қолдады. Мәлімдемеде азаматтық авиация жөніндегі халықаралық ұйымына оқиғаны тергелуін сұрап, НАТО мен Еуроодақ елдерін Беларусьқа санкция салуға үндегені жазылған. Азаматтық авиация жөніндегі халықаралық ұйым баяндама жасағанша, біз Беларусьті осы ұйымнан шеттетіп, бұл елдің үстімен өтетін барлық рейске тыйым салуға шақырамыз. Минск әкімшілігі біздің азаматтардың қауіпсіздігін сақтамайтын және олардың құқықтарын қорғамайтынын көрсетті. Бұл лаңкестік әрекет және адамдарды ұрлау Еуропа мен өзге елдердің саяхатшыларына қауіп төндіреді. Бұған жол бермеу керек. Минскідегі тосын оқиғаға байланысты Латвияның Air Baltic әуе компаниясы Беларусь аумағымен ұшпау туралы шешім қабылдады. Бұл туралы Балтық елінің көлік министріне сілтеме жасаған Дельфи порталы хабарлады. Аталған компания Беларусь билігінің тосын әрекеті әуе қауіпсіздігі ережелеріне нұқсан келтірді деп есептейді. Әзірге айтарымыз осы, аман сау болыңыздар.